Зейнетақы төлемі табыс салығынан босатыла ма? Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан төленетін зейнетақы төлемдері жеке табыс салығы салынатын кірістер санатына жатқызылады. Алдағы уақытта зейнетақы төлемдері жеке табыс салығынан босатылады ма? Аталған тақырып қызықтырса, видеоны қарап шығыңыз. Достар, арнамызға жазылып, лайк басып, пікір білдіруді ұмытпаңыздар. Аталған сауалға Ұлттық экономика министрлігі жауап берді. Ұлттық экономика министрлігі қазақстандықтар алған зейнетақы төлемдерін жеке табыс салығынан босату мүмкіндігіне пікір білдірді. Бұл туралы Стан.kz ақпарат агенттігі хабарлайды. Министрлік мәліметінше, қазіргі уақытта елімізде салық кодексіне сәйкес бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан төленетін зейнетақы төлемдері жеке табыс салығы салынатын кірістер санатына жатқызылады. Мәселенің әлеуметтік маңызы шегерімдер мен концессиялар бойынша халықаралық тәжірибені ескеріп, жаңа салық кодексінің жобасын әзірлеу бойынша жұмыс шеңберінде бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан төленетін зейнетақы төлемдерін жеке табыс салығын төлеуден босату ұсынылады. Жаңа салық кодексінің жобасын қабылдау 2026 жылға шегеріледі, делінген Ұлттық экономика министрлігінің берген хабарламасында. Ұлттық экономика министрлігінің хабарлауынша, аталған түзетулер қолданысқа енгізілгенге дейін жинақталған зейнетақы қаражатын төлеу кезінде жеке табыс салығын ұстау тәртібі қолданыстағы заңнамаға сәйкес жүзеге асырылатын болады. Осыған байланысты көптеген өзгерістер орын алмақ. Қазіргі уақытта жаңа салық кодексінің жобасы парламент мәжілісінің қарауында. Оны жан-жақты талқылау күтіп тұр. Оны талқылауға уәкілетті мемлекеттік органдардың өкілдері де қатысып жатыр. Халық қалаулылары аталған заңнаманың тиімді тиімсіз жақтарын жан-жақты саралайтын болады. Сонымен бірге заңнама нормаларына сәйкес заңнамаға енгізілген өзгерістер жекелеген заңдар күшіне енгеннен кейін пайда болған құқықтық қатынастарға қолданылатын болады, делінген хабарламада. Осылайша Ұлттық экономика министрлігі осындай хабарлама беріп отыр. Аталған жаңа салық кодексінің жобасын қабылдау осылайша 2026 жылға шегеріліп отыр. 2026, яғни келер жылы аталған заң күшіне енуі мүмкін. Сол уақытта бәлкім табыс салығы алынып тасталса, зейнетақы төлемі көбеюі де мүмкін. Әзірге бұл болжам ғана. Қалғаны уақыт еншісінде.